Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Kurmetli cemaat, kurmetli iyi gecekler. Bükül maktavlar ve madaklar Allah Teala'ya, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlar ve selamlar olsun. Bugünkü aytatın vaazımızın tahribi ihsan, aşıklık ve kumarlık ol iki yol. Деген тақырыпта оғыз айтатын боламыз. Жалпы ғашықтық бірінші кімге болу керек? Бірінші дүниеде өмір сүріп жатқанда бірінші ғашық болуға жақсы көретініміз ол бір Аллах тағала екен. Жалпы мұсылманы адамы әуелі өзін жоқтан бар еткен Аллах тағалаға сеніп, және де оны жақсы көруі тиіс екен. Әрине Аллах тағаланы жақсы көру, оған деген шынайы махаббат деген кезде ananın balasına немесе bir iki жастың arasında бір-біріне деген сүйіспеншілік, bir махаббатты елестетуге болмайды екен құрметті жамаат. Яғни Аллах Тағаланы жақсы көру дегенімізде оған иман ету және де оған тануына байланысты болмақ. Өйткені адам баласы кімді, нені жақсы танып білетін болса, соны жақсы көреді екен. Хасан Басри ол кісіге разы болсын, Аллах Тағала Rabbisin bilgen onu jaksı görüdü deydi. Yani Kuday Tağalanı bilgen adam, Kuday Tağalanın merimdiligin, rahimdiligin, her bir janğa rizk beruşi bir Allah Tağalanı jaksılap tolıqqanda bir tanıtın bolsa, her bir jan Allah Tağalasın, Rabbisin ol tanıydı, jaksı görüdü deken kürmet jaman. Jalpı biz, biz üçün Allah Tağalanı jaksı görüdü, Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömrüne köz salatın olsa, köz jügürtetin olsa Peygamber salsam ömrüne. Onda mine Kuday Tağalanı jaksı görüdün. Kuday Tağala şınayı bir mahabattın, şınayı bir jaksı görüdü. Mine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanından görüdük biz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Davud Peygamber'den aleyhisselam, sol Davud Peygamber'den mine şınayı bir jasağan doğasını keltiredi. Ya Allah'ım, senin, senin süspenciliğinde, sen jaksı körötindirde jaksı körüde, jene senin, senin süspenciliğinmen jahındatatın amaldarda suraymın. Ey Allah Tağalam, senin süspenciliğinde janımdan da, bala şağamdan da, jene de suluk sudan da artık ete gör dip, Davud Peygamber doğa jasağın ekin. Yani Kuday Tağaladan, senin, dedi Allah Tağaladan, senin süspenciliğinde surayım dip dur. Yani Allah Tağalanın sizge sizde jaksı görüün Allah Tağalanın süspençiligin osılay önemi bir duğa jasağan eken süspençiligin sürap. Mine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ını sonday katta jaksı körötin äri oğan kulçuluk etüden ləzzet alatın et Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Tağalanın huzurunda kabul bolatın kulçuluklarda ben duğa оған деген шынайы сенімен жақсы көруден байланысты болмақ. Яғни біздің дұғамыз қабыл болсын десек, құлшылық ибадатымыз қабыл болсын десек, міне Аллах Тағаланы шынайы жақсы көретін болсақ, шынайы жақсы көріп, шынайы итақаттықпен, құшуқпен құлшылық ибадат жасайтын болсақ, міне сол дұғамыз, міне сол намазымыз иншалла Алла қаласа қабыл болады екен құрметті жамаат. Hazreti Umar Allah o kişiye razı olsun. Aytadı günlerin gününde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aldığında Havazin degen taypanın tutkun adamları kolga tüstü dedi. Sütüp sol tutkunlarda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aldığına alıp gelgen kezimizde arasında tutkunların arasında bir yemizülü ana özünün balasını tappay izdep jürgenin görüp. Sütüp balasını tappay anandan izdep, mından izdep қасында сол тайпаның ішіндегі емізулі балаларды емізеді екен. Сөйтіп кенеттен әлгі ана өзінің туған баласын тауып алады. Сөйтіп әлгі баласын құшақтап, сүйіп, емреніп өзінің мейірімділігін көрсетеді. Сөйтіп емізеді. Соны көріп тұрған Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабалардан сұрайды. Мына ана өзінің баласын отқа оңайлықпен отқа тастайды деп ойлайсыңдар ма дейді. Sonda sahabalar, jok, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bu ana oğaylıqqa bir balasın qiya qoymas,
қимайды деп пайғамбарға айтады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан екен, Аллах тағала да құлдарына әйелдің баласына деген махаббат пен мейірімділігінен де артық мейірімді әрі жұмсақ деп пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтқан екен. Яғни біз көреміз неше түрлі керемет көріністерді көреміз. Ананың баласына немесе бір жануардың өзінің төлін басқа бір жыртқыштың алдынан алып қалғаны, құтқарғандығы деген секілді жануар екеш жануардың да мейірімділігін көріп жатамыз. Міне, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатыр. Баршасынан да мейірімді, рахымды ол Аллах тағала және де жұмсақ деп пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сізбімізге жеткізіп жатыр екен. Жалпы Аллах тағаланы жақсы көрудің белгісі қандай болмақ? Аллах тағаланы жақсы көреміз деп айтамыз. Аллах тағаланы біз ғашықпыз дейміз, жақсы көреміз деп айтамыз. Оның белгісі қандай болмақ дейді. Біріншіден Аллах тағаланы жақсы көрген жан Аллах тағаланың барлық әмірлері мен тыйымдарына мойынсұнып орындауы тиіс. Аллах тағаланы жақсы көрді. Жақсы көретін адам, жақсы көргеніміз әрбір Аллах тағала нені бұйырды, парыз етті, бірден орындайтындығы. Неден Құдай тағала тыйды? Әрбір тыйымнан тыйылу ол әрбір мұсылманға міндет болып табылады екен. Және де Абу Хурайра радиуаллаху анхудан жеткізген хадисте пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның мына бір хадисін жеткізеді. Егер Аллах тағала бұл бір құлды жақсы көрсе, Жебірейіл періштені шақырып, Жебірейіл періштеге расында Аллах тағала пәленше құлды жақсы көрді, сен де оны жақсы көр деп айтады екен. Сосын ол құлды Жебірейіл періште жақсы көреді де, бүкіл аспан әхліне, яғни періштелерге Аллах тағала пәленше деген құлды жақсы көрді, сендер де жақсы көріңдер деп бүкіл жар салады дейді барлық жерге. Сөйтіп оны барша періштелер де бүкіл аспан әлемінде жақсы көреді дейді. Содан кейін Жебірейіл оған деген сүйіспеншілігі жүректерді орын алатын болады. Яғни әрбір бір адамды Құдай тағала жақсы көретін болса, мейірім мархабатын сүретін болса, оны періштелер де жақсы көретіндігі, Жебірейіл періште де жақсы көретіндігі және де осы жер бетінде арамызда ол адамға деген бір басқа адамдардың сүйіспеншілігі, басқа адамдардың бір жылы, бір ықыласы, ілтипаты болатындығын жеткізіп отыр. Жалпы адам баласы бірінші ғашық болу керек екендігі, ол мұны бүкіл жоқтан бар еткен Аллах тағалаға болу керек екен. Құдай тағаланы баршасынан, дүние болсын, басқа нәрсе болсын, баршасынан жоғары қою керек екен. Яғни Құдай тағаланы жақсы көруіміз әрбір ісін, парызын, әрбір тыйымнан тыйылу осы арқылы белгілі болады екен. Ал енді құмарлық, бұған Абай атамыз өте бір керемет өлең жолдарын жолдайды. Ғашықтық пен құмарлық ол екі жол. Құмарлық бір нәпсі үшін болады сол. Сенен артық жан жоқ деп ғашық болдым. Мен не болмасам болмайын, сен аман бол деп Абай атамыз. Яғни құмарлықты бір нәпсі үшін болатындығын. Яғни көп жағдайда осы құмарлық нәпсіге арқасында, нәпсіге ергеннің арқасында, нәпсіні тыңдағанның арқасында болатындығын жеткізіп отыр. Және де ол құмарлықтың екінші бір жағы адам баласы мына Құранды оқуға құмартуы мүмкін. Немесе Құранды енді бір үйренуге өте бір ғашық болып, соған бір талпынып, соны құмар тұтуы мүмкін. Яғни ол бір құмарлықта ешқандай бір әбестік жоқ екен құрметті жамағат. Иншалла Аллах тағаланың мейірімі, сүйіспеншілігі әрбірімізге Құдай тағала нәсіп етсін. Және де пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямға салауаттар мен сәлемдер болсын. Аллах тағала итағат ететін толыққанды иманды жүректі әрбірімізге иншалла нәсіп етсін. Ва ахир дауана алхамдулиллахи раббиль аламин.